Прикинь. Бисмилля, бисмилля, бисмилля. Маған пранк істемеші, білемін ғой жылан ауғанын. Мен қолым дірілдеп әкелген ғой аяққа. Пранк істейсің ба енді? Істемеймін. Дауыс шығарма. Дайындалып тұрмын ғой. Қала алмасын. Ашуланып жатыр. Ебать, көзі тұр ғой, көз алдында. Дауыс шығарып. Достар, қайырлы күн барлықтарыңызға. Қалай, нормально ма? Терлеп кеттім ғой. Жыланға қараңыздар. Жылан 2 метр екен, прикиньте, қараңыз. Маған пранк істей деп жүр, мына түрмен қалай істеп жүрсің? Бір нәрсе сұрайыншы, былай істей аласыңдар, мен өзім шок болып қалатынмын ше. Бір нәрсе атылады кәдімгі ше. Бүгінгі жыланнан жұқты ау деп қараңдаршы. Кәдімгі су атылады. Оқырмандарыма менің сыйлығым тегін Феррари Урус. Қалай ұтып алу керек? Жақсылап тыңда. Бірінші көлікті ұтып алу үшін Lamborghini Urus'ты. Онда Freedom Super App картасын ашу қажет. Бірақ шарты менің каптелік. Екінші көлік Ferrari. Достар, бұл да тегін. Ол үшін менің аккаунтыма тіркелесіздер. Комментарияға достарым белгілеп жүр. Болды. Менің арманым орындалды. Енді сіздің кезегіңіз келді. Мен қарапайым қазақ 5 миллион оқырман болдым. Соған орай бұл менің кішігірім сіздерге, кішігірім емес, нормальный сыйлығым. Барлықтарыңа сәттілік! Көрсетіп отыр жыланды. Бірге екеуі. Мынау сен ғой. Бірге. Е, вот это свет жағайық та, ана бәрі свет жақсаңдаршы. Көрінеді ғой жаңағы. Дариға азанмен сюрприз. Қазір өте күшті. Бір күнші көргендегі реакцияны айтасың, қарашы. Көзің жұм. Нормально көрініп тұр ма? Дариға сюрприз. Көзің жұм. Үш жерден, сашы, үш жерде тұрған ба? Көтеріп әкелсең. Прикинь, сен фобияңды жеңу керек. Давай, до конца. Қорқасың ба не? Мына кісі ұрысты ма, ұрыспады ма, білмей қалдым, көрсетейін. Тісі мынандай. Болды. Байым слабый кішкене. Бай. Old money оқырмандарының машинасы. Қай қаладамыз? Қазір көрсетемін. Шығып кетсең, е. Уай. Алинұр, Шымкентте ең бірінші фотоға түсетін жігіт кел. Өзімнің. Иә, Сіздердің машиналарыңыз тұр. Қатысып жатсыздар ма? Мынаның сыртындағы травертин бар ғой, травертин. Мен істеген ғой, достар. Тек екінші көрген жандар мені. Алейкум. Шымкенттің завтрагының өзі. Кешкі ас сияқты қарасаңдаршы. Бересің алтысы күні. Мынамен жүресің ба? Болды. Осымен жүремін енді. Осы көлік 4 күннен кейін ойнатылады. Кім дайын? Кім қатысып жатыр, плюсті басыңдар, қатыспағандарға тағы бір түсіндірейін ба? Тез. Құрметті достар, жаңалық, сүйінші. Урусты ойнатуға 4-ақ күн ғана уақыт қалды. Барлықтарыңа сәттілік. Бірақ мен достарымда сыйлық бар. Қанша? Миллион. Қанша? Мен де өз атымнан миллион берейін енді. Мен де миллион. 3 миллион теңге. Отбасыларыңызбен қатысыңыздар. Бауыр, туысқан, кім 18-ден асты, барлығы ашыңыздар, өйткені керемет банк қой негізі. Кім қатысқандарға осы 3 миллионды бөліп береміз. 5 Және мыңнан жібереміз. Достар, туыс, бауыр, жақын, кім қатыспай жатыр, барлығына осы историяны жіберіңдер. Серьезно, мамай? Иә, серьезно. Тап-таза болып тұр ғой. Сальто ата аласың ба? А? Сальто. Давай. Давай, атып көр. Сальто атып көрейін деп жатыр. Сразу Қадам қалса жақсы видео бар. Шымкентке келіп қалдық, Уруспен 4-ақ күн уақыт қапты. Соны Шымкентте аяқтайық деді ғой. Мынаны бересің 6 күні. Мынамен жүресің ба? Болды, әдемі. F-ті басам. Ей, мынау бәрі асау андай, е. Үшеуміз кетіп бара жатырық қазір. Зор идея, қазір айтамыз қысқасы ше. Моментально шығып кетті қазір, шок боласыңдар. Шымкентте күнде жиналып жатырық па деді ғой. Миллион бар ма? Миллион бар. Көрсет. Ма? Жер көрінді? Миллион бар. 3 миллион үшеумізден.